Жасыл желекті бірге қорғайық. Жыл басынан өңірде заңсыз ағаш кесудің 38 фактісі тіркеліпті. Тағы ормандарда 8 рет қызыл жалын шарпыған. Табиғатқа қанша шығын келтірілді? Тоғжан Ақмағамбетова тарқатып айтсын. Облыстық орман және аңшылық шаруашылығы аумақтық инспекциясының мамандары жыл басынан бері тоғайларда заңсыз ағаш кесудің 38 фактісін анықтады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 жағдайға кем болғанымен 130 текше метр жасыл желек оталып, табиғатқа 520 мың теңге шығын келтірілген. Ең көп болатын жағдай бұл Мағжан Жұмабаев ауданына тиесілі болды, Есіл ауданына, Шалақын ауданына. 2015 жылдың басынан бастап заңсыз ағаш кесу фактісі ісін қылмыстық кодекске аударған болатын. Бұл қылмыстық құқық бұзушылық болып есептеледі. 340 бап 300 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Немесе 240 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылады. Және тағы да 72 тәулікке дейін қамауға алынады. Жыл басынан Теріскейде 8 орман өрті тіркеліп, қызыл жалын 21,6 гектар алқапты шарпыған. Тілсіз жау 1 миллион 700 мың теңге шығын келтірді. Соңғы оқиға жексенбі күні Тайынша ауданындағы Рощинская елді мекенінде орын алыпты. Орлиногор орман шаруашылығында болған өрт 9 гектар жасыл желекке жайылған. Бұнда 9 гектарға жуық орманды алқап өртке оранып, 65 адам және 10 шақты техника өртке сөндіруге жұмылдырылды. Нақты айтатын болсақ, Ауыл шаруашылығы министрлігі Орман және жануарлар дүниесі комитетінің бұйрығы негізінде 15 күннің ішінде қызметтік тергеу жүргізіліп, нақты келтірілген залал мөлшері мен өрттің шығу себептері анықталатын болады. Сондықтан қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Мамандар табиғат аясында орын алатын мұндай оқиғаларға көбіне тұрғындардың өздері кінәлі дейді. Олар қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамайтын көрінеді. Бүгіндері өңірімізде 12 мемлекеттік орман шаруашылығы мекемесі жұмыс істейді. Тоғжан Ақмағамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.